Ақмола облысында тасқыннан зардап шеккен 40 отбасы баспаналы болды. Оның 27-сі Атбасар, қалғаны Көкшетау қаласының тұрғындары. Жалпы өңірде су кірген 1817 үйдің 359-ы апатты деп танылған. Облыс әкімдігінің мәліметінше, баспанасы қираған өңір тұрғындарының барлығы тамыздың ортасына дейін жөнделген немесе жаңа үйлерге қоныстанады. Атбасар ауданында су астында қалған 100-ге жуық үй тұруға жарамсыз деп танылды. Мәселен, Жабай өзенінің жанында орналасқан мына үйлерге қарғын су қатты екпінмен кіріп, жолындағыны жайпап кеткен. Сондықтан халықты жаңа баспаналарға көшіру туралы шешім қабылданды. Тасқыннан зардап шеккен тұрғындардың бірі Гүлзат Кенжетаева баспанаға бірінші болып қол жеткізді. Төрт бөлмелі жаңа шаңырағы қаланың қақ ортасында орналасқан. Зейнеткер жер үйді өзім таңдап алдым дейді. Біз мал ұстаймыз кішкене, сосын жер үйді сол тіледік. Жолдасымыз жер үй аламыз. Енді бізге сонда жағдай болып жатқанса, жер үй аламыз, біз үйренбегенбіз сондай квартираға деп сол алдық сол үйді. Осы центрда, осы даже мен арманым болған центрда тұрам деп. Ал көппалалы ана Наталья Заика жаңа үйіне қоныстанып үлгерген. Қазіргі баспанасы бұрынғысынан кем емес. Тұрмысқа қажеттінің барлығы бар. Предложили мне жилье. Маған пәтер немесе жер үй алсаңыз болады деп ұсыныс тастады. Мен өзім осы баспананы таңдадым. Танысым үй сатып жатыр дегенді естіп, бірден сол кісімен сөйлестім. Арада көп уақыт өтпей-ақ үйімізге көшіп келдік. Өңірде шығын көлемі әлі де есептеліп жатыр. Бұл жұмыс алдағы 2 күнде аяқталмақ. Дүние мүлкі бүлінгендерге өтемақы толық көлемде төленеді. Ал баспаналары апатты деп танылған тұрғындар жаңа үйлеріне алдағы 3 айда қоныстанады. Бұланды ауданында 57 үй саламыз, Жарқайында үй саламыз, тағы да басқа біздің өңірлерде Астрахан ауданында осындай зардап шеккендерге баспанамен қамту жұмысы жалғасын тауып отыр. Қазіргі таңда облыста 1558 отбасы 100 айлық есептік көрсеткіштегі бір жолға әлеуметтік төлем алған. Оларға жалпы 578 миллион теңгеден астам қаражат төленді. Ұмсындық Наурызбаева, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.